Жаным? Ау. Осы сен мені шын сүйесің ба? Әрине, жан. Шынымен қатты жақсы көресің ба? Я да. Мен үшінші, кез келген нәрсеге төзе алмадың? Әрине, жан. Мысал үшін, мен жоқ кезде үйде бір әйел келді да саған үйге. Сөйтті де былай деп айтты. Мен сіздің күйеуіңіздің екінші әйелі боламын. Біздің арамызда бала бар десе, мысалы, не дейсің? Шашын жұлып қолына берем. Не, біреуің бар ма, не айта алмай тұрған? Ой, жоқ ой, просто деп атым саған. Мысалыға деп атым. Сонда, мен үшін сол әйелмен былай дружно, мені бір бөлісіп тұра алмайсыңдар ма сонда? Е? Бөлісіп не сен? Мандарин бедің не? А? Бөлісе алмайды екенмін. Неге? Өйткені сенің қаныңды өзім ғана ішуім керек. Е, бопты, бопты, қойшы енді, немеден көтеріліп кете бересің ғой сен? Бір нәрсе айтсаң, ашуланып шыға бересің айқайлап. Мен мысал үшін деп атырмын саған. Жарайды, келмесе келмей ақ қойсын. Не? Жоқ, басымызға келмесін деп атырмын. Қойшы, айтпауым. Лайым солай болсын. Иә, құрсын. Келгенде де бәрі күн көрсейін деп тұрған шығарсың.